Сәлем достар, сіздермен сана орталығының тренері, оратор Арай Серікқызы мен тағы да пайдалы ақпарат түсіру барысында бүгінгі сіздерден келген ең жиі қойылатын сұрақтарға жауап бергім келіп тұр. Ол яғни дикциямызды қалай жөндейміз, қалай мен бұрыннан дефектпен сөйлесем, не болмаса елдің алдында сөйлеген кезде тұтығып қаламын дейді. Бүгін сол сұрақтарға жауап беретін боламыз. Яғни дикция жөндеудің 5 тәсілін үйрететін боламын. Дикцияны айтпастан бұрын сізге ең бірінші айтатын ережем бұл мұрынның астынан сөйлемеңіз. Былай айтқанда, мен кеше шақырып еді ғой деп олай сөйлеуге болмайды. Мүмкін сіз олай қорыққаныңызды білдіретін шығарсыз, мүмкін сіз ол адамға ойыңыз ашық айта алмағаннан мұрынның астынан сөйлейтін шығарсыз, бірақ ол дұрыс емес. Өзім кішкентай кезімде, мысалға 9-10 кластарда орысша білмегендіктен тез мұрынның астынан сөйлеп кетсем, тез көрінетін шығар, мүмкін ол ситуациядан тез шығып кететін шығармын деп ойлайтынмын. Ол дұрыс емес. Яғни, сіз сөзіңізді анық мұрынмен емес, ауыздан шығаруды үйреніңіз. Аузыңыздан шыққан әрбір сөз анық шығу үшін қазір 5 ережені түсіндіретін боламын. 5 ереже демей қояйын, бұл 5 тәсіл. 5 тәсіл. Ең бірінші тәсіл ерінмен жұмыс жасау. Сіздің әрбір сөзіңіз мына ерінмен жақтың байланысынан шығатын болғандықтан ерінге арналған жаттығуды жасаймыз. Ол, яғни дүрдиту деп аталсақ болады қазақша. Ауызды ерінді алдыға қарай, артқа езуімізді шығарамыз. Аузымыз жауып тұрамыз. Голливудский улыбка жасамаймыз басында. Артқа қатты, алдыға, артқа. Тура осылай күніне 15 рет жасаңыз. Күнделікті. Бір күн жасап, екінші күн жасамай, не үшін мен дикциям дұрыс емес, не үшін мен ашық сөйлесе алмаймын, не үшін тағы да менің сөзім анық шықпайды деген нәрсені қойыңыз. Тіпті қойыңыз, күнделікті әдетке айналдырған кезде барып, сізден нәтиже күтесіз. Сол үшін әр нәрсені үнемі қайталап жүріңіз. Екінші жаттығу. Голливудская улыбка. Енді жасаймыз. Қатты езуіміз артқа жібереміз. Қатты. Қалай? Қатты. Езуіміз жинаймыз. Қатты. Езуіміз жинаймыз. Жаңағындай дүрдетіп жинамаймыз. Просто обычно жинаған сияқты жинаймыз. Былай? Сосын қатты. Былай? Қатты. Бұл тіпті әйел адамдарда әжімді кетіреді деп айтып жатады. Әжімді қайдан білем? Бірақ дикцияға өте әсер ететінін білемін. Енді үшінші жаттығу, сіз даусыңыз анық шықсын десеңіз, әрбір сөзіңіз ашық анық жетсін десеңіз, аузыңызды ашып сөйлеңіз. Былай айтқанда жағыңызды қатты ашу арқылы сөйлеуге тырысыңыз. Арай, алмас. Дауысты жуан дыбыстарды көп айтыңыз. Аузыңызды, жағыңызды қаншалықты аша аласыз, соған дейін ашыңыз. Абайлаңыз, жағыңызды сындырып алмаңыз. Қалжың әрине. Төртінші біздің жаттығуымыз ол шемішке шағу деп аталады. Яғни аузыңызбен тісімізді тықылдатамыз. Қаншалықты қалай істей аласыз, тісіңізді соншалықты қатты басыңыз. Дәл осылай. Жаңағы айтқан жаттығулардың барлығын кезекпе-кезек 15, минимум 15 рет жасауға тырысыңыз. 15-20 рет. Түсіндікті ғой. Шемішке шаққан сияқты, бірақ шемішке шақпаймыз. Тісімізбен тісіміз тиіп тұру керек. Тісіңізді абайлаңыз. Тіс жөндетуде қазір оңай шаруа емес. Енді бесінші, сіздің дикцияңызға, сөйлеуіңізге тікелей байланысты, ол әрине кітап оқу. Кітап оқу ол өмірде бүткіл жерде көмектеседі. Дәл сіздің дикцияңызға да бұл қорғалмаған екен. Дикция жөндеу үшін кітапты айғайлап оқимыз. Яғни, проза оқисыз, мүмкін сіз егер орысша дыбыстарыңыз дұрыс шықпай жатса, орысша кітапты алыңыз да айғайлап оқи беріңіз. Айғайлап оқу сіздің түсініп оқуыңызға кедергі болады, бірақ дикцияңызды ашуға жақсы көмектеседі. Абайдың өлеңдерін айғайлап оқыңыз, мүмкін Есениннің өлеңдерін айғайлап оқисыз. Кітапты айғайлап оқу өте керек жаттығу. Кітапты айғайлап оқыған кезде өзіңізге бір абзац қойып алыңыз. Бір 2 секунд сөйлеп алып, айғайлап оқыдым бітті емес, бір абзац. Содан кейін қиын екінші абзацқа көшіп тағы да айғайлаңыз. Қиын үшінші абзац, сөйтіп қиындата беріңіз. Абзацыңызды үлкейте беріңіз. Сөйтіп сізде даусыңыздың ашылуы, дыбыстарыңыз анық шыға бастайды. Осымен сіздерге 5 жаттығуым, дикцияны 15 минутта жөндеп алудың 5 әдісін үйреттім. Сіздермен болған мен Арай Серікқызы. Сау болыңыздар.